Сәлем, достар! Бүгін CapCut приложениесіне, иә, видео шақыру жасап үйреткен, соған қазақша шрифтті жүргізе үйренетін боламыз. Сондай сұрақтар келіп жатыр. Енді қараңыздар, Телеграмда «Казахские шрифты» деген, мінекей, канал бар, соған кіресіздер. И осы жерде неше түрлі әдемі шрифттар бар. Мінекей, мына екі шрифт менде уже загрузкада тұр. Үш точканы басып, «Сохранить загрузки» дейсіздер, иә, «Загрузки» дейсіздер. Сосын Телеграмнан шығамыз, сосын CapCut-қа кіреміз. Сөйтеміз да, жаңағы проектті болсын, любой бір видеоны загрузка жасап кіресіздер. Сосын текстке басасыздар. Текст басқаннан кейін «Добавить текст» дегенді басасыздар, иә. Сосын мына жерде қараңыздар, неше түрлі өзінің шрифттары тұрады, иә. И соның қасында плюс деген батырма тұрады, соны басасыздар. И мына жерде «Загрузка файла» деп тұр, соны басасыздар. И өзі ақ сразу шығарып береді мына жердегі барлық шрифттарды. И осы шрифттарды осылай үстінен басып, отмечать етесіздер осылай и загрузка жасайсыздар. «Выбрать» дейсіздер мына төбесіндегі, и «Шрифт загружен» дейді. Уже шрифттарыңыз осында енгізулі тұр. Все, дайын болды. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.